Баршаңызға сәлем, бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын ореховый пирог рецептімен бөлісемін. Пирогымызды жасауға кірсеміз, ол үшін алдымен 2 жұмыртқаға қантты қосып, аппақ масса болғанға дейін, яғни қантымыз толық ергенге дейін жақсылап миксерлеп аламыз. Қант пен жұмыртқа жақсылап ергеннен кейін, осының үстіне бөлме температурасындағы сары майды саламыз. Менде 82,5%-дық сары май. Және тағы да жақсылап барлығын басын біріктіріп, осылай миксерлеп аламыз. Және осы массаның үстіне разрыхлитель, яғни қопсытқыш және онымызды саламыз. Жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Дайын болған қамырымызды пакетке салып, холодильникке қалдыра тұрамыз. Және осы уақытта біз пирогымыздың начинкасын дайындауға кірісеміз. Начинкамыз үшін бізге белок және де қант керек болады. Екеуін жақсылап меренга болғанға дейін миксермен көпіртетін боламыз. Бізге өте қатты меренганың қажеті жоқ, өйткені ол бізде сынып кететін болады. Сол үшін видеода көрсетілгендей, осылай созылып тұратындай консистенцияға жеткен кезде миксерімізді тоқтатамыз. Біздің начинкамыз үшін осындай грек жаңғағы, яғни грецкий орех қажет болады. Оны алдын ала блендерде үгітіп аламыз. Өте қатты үгітіп жермейміз, майы шығып кетуі мүмкін. Сол себепті осындай ұнтақ болғанға дейін үгітеміз және де дайын болған меренгамызбен араластырамыз. Біздің начинкамыз дайын болды. Енді холодильникте тұрған қамырымызды алып, екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігі үлкендеу болады, пирогымыздың астына кетеді және бір бөлігі бетіне кетеді. Оны кішілеу етіп аламыз. Қамыр өте жұмсақ болады. Абайлап жұмыс жасаймыз және де осылай көрсетілгенде қалыңдықта жайып аламыз. Форма диаметрі менде 22 сантиметр болды. 22-23 ала берсеңіздер болады. Осылай қамырымыздың астын орнатып аламыз. Пирогымыздың қамырын және де осы астыңғы основаға начинкамызды салатын боламыз. Начинкамызды салып болғаннан кейін бетіне алып қалған қамырымызды жұқалап жайып, пирогымыздың бетін жабамыз. Пирогымыз дайын болып қалды. Енді қамырымыздың бетіне бір жұмыртқаның сарысы және бір ас қасық сүт қосып араластырып, осылай әдемі болып шығу үшін жағып алдым. Қалауларыңыз бойынша, егер қамыр артылып жатса, бетіне гүл етіп қойып шықсаңыздар да болады. Немесе мен сияқты осылай бетіне жағып, мен вилкамен узор жасап қойдым. Қалауларыңыз бойынша әсемдеуге болады. Дайын болған пирогымызды алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Және де пирогты міндетті түрде піскеннен кейін суытамыз. Пирогымыз өте әдемі болып пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай өте биік болды және де сырты қытырлақ болып шықты. Қалауларыңыз бойынша сахарлы пудрамен әсемдеуге болады. Пирогты кескен кезде осылай өте әдемі көрініс шықты. Жасап көріңіздер, балаларға ұнайтыны сөзсіз. Және де менің басқа да видеоларымды көру үшін каналға жазылып қойыңыздар. Сіздермен болған Гүлназ, ас болсын.